Сәлем, достар! Бұл жолы мен тек бижутерияларды бердім. Менің каналыма қош келдіңіздер! Мені қолдап, лайк басып жатқан жандарға үлкен рахмет. Бұл цепочка, үшеуі бірге тұрады, өте әдемі көрінеді екен. Және бұл заказ. Бұл заказ кішкене кештеу келді, бірақ сонда да өте качественно жасалған. Бағасы небәрі 391 теңгеге шықты. Ал бұл браслет үшеулік набор болып келеді. Үшеуі де өте әдемі көрінеді, қолда да тура алтын сияқты өте жылтырлайды екен. Бірақ браслеттің кішкене шет жақтарында сырылған сияқты болып көрініп тұр. Бірақ солай келді. Енді амал жоқ. Бағасы небәрі 1278 теңгеге шықты. Бұл да браслет, бұл да набор, тура сол сияқты, басқа, бірақ басқа түрінен және де түсі сұр. Негізі сұр маған көбірек ұнады. Және де сұрда браслетінде ондай, домалақ браслетінде ондай ештеңке сызылған, ештеңке көрінбеді, ал сарыда қатты білініп тұрды. Бағасы небәрі 1910 теңге шықты, плюс еще доставка бар. Доставка где-то бір 1500 теңгеге шықты. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңызға үлкен рахмет.